Ассаламу алейкум, мы с вами Камила. В яңгы видеога хуш келибсизлар. Бүгүнкү видеода мен өзүмдүн азгина иштетип болгон маалыматтарым хакында гапырып бермокчумун. Сизге мындай мавзу кызыктуу болсо, албатта көрүшүнү давам эттириң. Хош, ар кандай керек мындай видеолорду мен соч үчүн маалыматтардан башлайман. Ва видео жүдө узун болуп кетмеси үчүн азыр камма шампуньдарды идишин битте колумга алып, камасын көрсөтүшкө аракет кыламан. Бул иштеткен шампуньдарымдан эң это банки юмшок, сочизы ющун, то есть деликатное такое очищение берет. Сочизы, бошизы, дирсеки, он, например, агрессивный махсулат лару, бурады ющун, ющун, мамбу масу, азгина бу махсулат лару, курс махчиман, бренчисы бу от и фруктистан, масалан фруктисы, хамайна топчиз мукун. Буна состав бурнака юмшой мас, лекин башка махсулат лару арегенде, арзон ра махсулат лару нараста, чудо хам ямон эмас. Кейингиси бу занте, буну оддий другири масс-маркетте топсиз болады. Кейингиси эсе Джон Фридадан махсулот ва яна Джон Фрида, лекин буну хар эки хафтада бир марта иштетарым, чунки детокс эффект берадиган махсулот эди. Ва яна OGX-дан менимче деп окулады, coconut milk увлажняющий шампунь бул, лекин ростуна айтаманки, буну кондиционерден алмагандым, факат шампуньдан алгандым. Ва бу шампунь ишеткенден кетинен хеч канака кондиционер кылмагандым. Ва шундайям сочумду жуда хам майын, жумшак кылды. Шунинг учун агар сиз бунака сочизге эффект кыдыраткан болсоңуз, мына бу махсулотко ахамет берин. Ва яна ахырги битти идиш. Бу зебаметтан шампунь, бу махсулот хакыда сал көбүрөөк гапырмакчымын, чүнки бутта бу махсулотту составы юмшок, жүдө таза эмес, лекин деликатный очищение кылады, унун үстүгө бутта pH көрүлүп чыккан. pH көрүлүп чыккан дегенимде түшүндүргөндөй, теримизди, башымызды, теримизди узуны pH бар, шелочный балансы, ва уну агар сал нарушение болсо, тезро яланышы мүмкүн, шунака эффекттен бар. Умуман соч яланышы көбүрөөк бу гормональный фондан келип чыгарган нерсе, лекин анадыр агрессивный шампуньларды иштетсеңиз сочизге асосан улайым барьерини бузуп алышы мүмкүн. Шунинг үчүн мен pH бар махсулотту алып көрдүм ва торсун айтаман, ишенесизлерми жок эмесми, бул махсулотту иштеткенден кийин мен сочумду бир мартта 3-4 күндө юадыган болдум. Чүнки улар унака тез яланып кыр болдуган болуп калмады, ана барот объемный свежий болуп 3 күнгечен, лекин 3 күн бемалол юрардым. Вообще умуман свежий юулгандай, кечээ юулгандай сочум турат. Шунинг үчүн агар сиз мындай махсулот кыдырып аткан болсоңуз, ахамет берин. Нафакат бу зебамед болушу мүмкүн, башка маркаларда ham бар мындай нерсе, просто карап ашы болуш керек болду ва составы сал юмшароо болсун, очищающий павлары сал юмшароо болсун. Ошондо агар сочиз яланыш эндокринная системадан болмаса, умуман гормональный фондан болмаса, балким pH бузулгандыр. Шунинг үчүн шундай махсулотторго ахамет берин. Хош, кейинги ikkita махсулот эсе кондиционер ва бу кондиционер хакында көбүрөөк гапырам. Бу кондиционер эсе айтаманки, сочизди просто юмшак кылат, бирок андай вау эффект көрмөдүм. Бу кондиционер эсе айтаманки, бу кондиционер любой магазинде топсо болот. Менимче бүтүн дүйнөдө бу Elvital, L'Oréal-ники Elvital Oil Magic деп менимче окулат, Rapid Review. Этиши мүмкүнки ростанам Rapid дегенде тез дегени, как бы инглиз тилинен. Бу ростанам ишлеткенизде сочизге башка кондиционерлерни масалан сүргөнүздө 2-3 дакыйка камыда ушлашыңыз керек. Кандай эффект болуп силиконду чочизде ушланып алып эффектини бериш үчүн. Бунда эсе шундай сурасыз дей, ростанам шошуп турган болсоңуз, шундай сурасыз дей, ну, хотя бы 10 секунд ушлайсыз ва юрасыз. И эффект албатта көрөсүз. Сочиз шунака майын, шунака ялтырап турган такой шелковый болуп калат. Шунинг үчүн агар шунака эффектти кыдырып аткан болсоңуз, айныкча сочиз узун болсо, бул махсулотко ахамет берин. Бул махсулотту айткандай любой магазинде топсо болот. Кейинги махсулотту мен туурасын айтсам, көп видеоларымда менчи гапырганман, эч ким бир кандай анда кылмасам керек, лекин яна бир мата кайтараман, бул батис сукой шампунь дешим мүмкүн. Арасында Co-Lab менимче окулат, Co-Lab маркасынан хам сухой шампунь алып көрдүм. Туурасын айтсам, экөөдөн эч кандай фарк көрмөдүм. Битте фарқы, жок, экте фарқы дешим мүмкүн, нархы. Бул сал кымбатыроо, бул сал арзаноо ва хидри. Агар сиз махсулотларда бир хилла хидини сезади. Бир хилланы бурнусы деп мен, бурну жүдө чувствительный болот, сезгир болот ва хидлани унака жакшы көтөрө алмайт. Кимдир жазгандыки, опа,
батистті сепсам, ішлетсам, бұрнымге шүшеді ке орады, ек мен шөң ішлет омейман дейшуді. Агар осыдан сіз қамшындағы болсайыз, болмысам бұл мақсулатқа яқымен берем, чүнкі бұндан ұмуман, тұршын етсам, мауындақы яқшы сезмейман батистті хидыны, лекен келегенді, ештікенізді бұны хидыны, бұны анақасы жүді жұмшақ, бұл сәл ұрасынан резкер ауытады, cherry, вишня, вишняны сәл анақасы резкер ауы, шүнен үшін битті барқы шүнді, лекен эффекті келуді бір қыл, айнысы сочис келді болса, объем керек болса, екелі мақсулаттан жүдіғам зор объем берады, оның үстіге оқар памет сепкен езден кен сәл мұндамында қуарсыз, жүр чөчіс объемны болады, әгер сочис келді болса, ұзын болса, навряд ли бұл эффект ішейді, лекен сочизді жүрілген такой свежий эффект қылып бір күнге берады, екелі ойам, үшін етмақшыман просто қолапы көплі мақтейді, но ман қақты особы фарқын көрмін, фақат нарқыды ва хидыды. 100 үшін мақсулатларға өтемен, ва манда бұдды 3-та мақсулат 100-3 үшін мақсулаты. Бірінші, ең сейвімлі мақсулатымдан башылыма. Агер ұнна алын, видеоларымы көрген бұсыз, мау жолым видеоларымды гапырген ман, ва яны бір мәтті етемен. Бұл сейвімлі мақсулат, ва ман албатты бұл мақсулат кені қайтамен. Ва бұл мақсулатты ман қорқмастан, қар бір айолге тәвсе қылышы мүмкін. Фарқы ең, терес құруымы, комбинируындеймі, екі яғылықымы, фарқы ең. Бұл қар бітті терге торы кетке торы ке ұрады, ва ұндан минус тарафын көрмейіз. Бұл глубокі тако ачешені лица береді, ұзыр үстілді кәпірдім. Оның үстіге ең асоси моменті тересі құрытмейді. Терес құру болсаң, сіз ой эффекті көрмейсіз. Құрытып, тартырып қойген эффект болмайды. Шүнен үшін, маң бұны қорқымасына қамай тәрсия қыламан, састағы жүді қамзор. Кімдір өзілді ке, Америкада бізді бұдды бұл мақсулат, сіз әткен мақсулат дейсіз, практически қар бітті магазинді көрсе болады дегенділі. Сераве, екі сераве, ішқылып Америкаге қызылы болады, лекен башқа дүниеде ішесейіз, адашымызан беймалал бұны Амазон екі бейден заказ қысы болады, но маулемен ке сераве, манчы ұжы бұтын дүниеде қамай өді сатуды бар, Германияда ісі аптекадан тапшыз мүмкін. Кейінгі екі мақсулат бұл пенка, ва етімен ке екелауында қылатген асаси функциялары бір қыл. Бұл очищение глубокое, ва екелау асасан, агар жүзге акне чықадыған болса, екі яғылу болса, екі комбинирмені тері болса, асасан бұлыге үшінаға терілігі бұл тәвсе қылынген. Екелау пенка сұфатты, даже көріп түргенілді екелау помпалі, тұйыз басылып чықады. Тайор пенка и составы практически бір қыл. Жүді бір қыл дей алмаймын, лекен составы да салициловый кислота бар, бұнда просто яны гликолевый кислотасы бар. Ва екелауын қыладың еші, тойыз антибактериальный эффект, оның үстіге құрыт бармейді деген. Шүніздан мақапы болдым, чүнкі бұнен үшлеткенімді, екелауын үйгенімден кен, албатта чешайуші эффект берген, лекен екелауын құрыт терімі. Мән ке бұл эффект яқмейді білімі, мән терімге бұл яқшы емес. Агар мақсулат үйгенгенізден кен құрып қойген тұқандыр, тұртылып қойген эффект берсе, бұл ұмуман яқшы знак емес. Шүні үшін, етімен ке, агар теріз жүді ялу болса, проблемный тер болса, болмаса бұл мақсулатларын ішлетейін. Бұны сіні аптекадан тапсайсы болады тұрмасаңызды, бұны ісі бұдды Германияда любой масс-маркетті тапсайсы болады, сосан DM-дан тапсайсы болады бұл мақсулатты. Бұл 10 евро атрафыда тұрады, бұл ісі адашмасым 6 евро атрафыда тұрарды. Сәл фарқы нарқыда бар, лекен екелауыны қыладыған іші бір қыл ва эффектіян бір қыл. Мақсулаты ісі тонер болады, ва оны алдыңге видеомды, фаворит мақсулатларымды бұл мақсулат қақыды кәпігендім. Ва айтамен ке, афсус ке, бұл мақсулатты ақыргешен ішләтішке үлгірмадым. Бұл пексидан витамин С тоник, витамин С асостики тонер. Афсус ке, ішләтішке үлгірмадым дегенім, көріп түргенілдей, тегеді азгені қойген и практически сап-сары ұраңды. Витамин С очкенізді контакты болады, қова білем. Шүні үшін секин-секин ұзынан ұқасын йоқатады. Эффективностіні йоқады, проценты түшіп кетады. Шүні үшін жүді капризіні инжық мақсулат болгенге, бұл білем еқтиот болыш керек. Шүні үшін жұман қарасам, оны ұжы сарайып болген, а витамин С сарайып болса, ұмым оны ұшылатшы мүмкін емес. Чүнкі бұл терізге яқшы эффект беріш ұрындаге, наоборот, яма эффекті беріші башлайды. Чүнкі бұдды ұжы радикалы көпайып кетеді, а бізді есі витамин С-ні немеге жатамызды, чтобы наоборот теріміз дейік, организмыз дейік бар радикалыланы бұл құрыш үшін. Шөне үшін әтішім мүмкін ке, жүдіғам яқшы мақсулат, но кейін кел осам кішкен асын олама. 250 миллиграмм мәңге торысын етсам, көп лей қылды, тойыз
не то что көп қылды, витамин С, да, С үшін бұл слишком көп. Бар бір витамин С ұзағы білін бір ай ішіләші мүмкін, кейін ұжы ұзыны сусиятларын үйіп қатады. Шын үшін кейін келесем 100 миллиграмма бар, шын аламан, но бұл не есі ақсыз кей ұжы ішіләт болмайды ба? Хош, кейінгі болғаны дейін мақсулатлар, бұл пәді, то есть, маң бұл нәм қайыздыру видеоды көрсеткендім, маска, ва ікіті маска. Хош, бірінші пәдтан башлаймам, бұны Look Fantastic-тан заказ қыгендім, ним фәт, білмеймін қанал тоғыр оқылады, лекен мәні бұл бренд деші мүмкін, бұдты сальциловай кислота сосы деге, мәнің амнықа пәділі, ұзыр бітті спаген деген. Ешқалып көрсіпаншы ма, етмен ақшымен ке, бұл пропитыны, ұжы жүткіз білім, тайыр жүткіз білім пропитыны мақсулы үшінде олар сұва артып тәшейсіз. Салициловай кислота бұты, гиалуроновай кислота ем бар екен шеді. Салициловай кислотаны хафтады, бір хафтады 2-3 мұнты ешіләді үшін мүмкін еді. Асасам мұны бұл Т зоны кешілетердім. Потому что мұнда шүт зонам бір қырларда аз кені яланып тұрады, комбинированы көші болгенеге. Шүн үшін салициловай кислота асасам бұны нормализовать қылады, ешілетсейіз. Шүн үшін мұн бейм алып, бақат мұны шүт зоны кешілетердім, чтобы сәл контролді ұшылап тұр үшін. Теорс не етсем, мұн үшін бұл мақсулат сәл жұмшара көрінді. Как-то бір қандыр супер вау эффективный диамиман, но агар сізі теріс сезгер боса, чувствительный кожа боса, құру боса, бұл мақсулат сізге чуда хам яқшы тұры келеді. Мұн терім үшін сәл жұмшара мақсулат болды, но жаманам диамиман. Шын үшін агар етемен кей теріс комбинированы боса, вряд ли какой-то прям вау эффект көрас, лекен теріс құру чувствительный боса, ішлетіп көрейін, ростынан бұндан эффект көрасыз. Кейінгі мақсулат екелі маска, біттасы Изана деген марка, білмеймін, бұл марканы Германиядан ташқары қатты топсы болады, білмеймін, мен бұны бір Росманына оған едім. Угіл асосы деген, қора угіл асосы деген маска, ішеді азгені қоған, но ешқылы бұл масканы ұмыма омаген сияқшы, бұл маскадан еш қанықы эффект мен көрмадым, еш нама эффект қымады, бекорге просто сұрып вақты кеткізгенім қалды, шүйін үшін бұндан еш қанақа положительный эффект ет алмаймын. Кейінгі маска бұл вишидан, неоцинамид асосы деген маска еді. Бұл масканы мән асосан қанадыр агрессивный процедура қыгенді. Процедура емес асосан шу ретинол, еке салициловай кислота, қанадыр кислотный маскаларын ішілетсен, терімі успокоить құрыш үшін, восстановить құрыш үшін, кейін кезеден мәні бұл масканы ішілетардым. Еткенімде неоцинамид асосы деген маска. Ростынан успокаивающий, улажняющий эффект берады. Лекен бұндан бір бошқа қандыру вау эффект күтмейін. Агер сізге успокаивающий маска керек болса, бұны көрсіз мүмкін. Но мау лейман кей, бұл нарқке бошқа яқшыра успокаивающий, восстанавливающий қазірге күнді мақсулатла жүді қан көп. Но агер вишиге қызғадыған болсез, ап көрейін. Чүнкі неоцинамид бұдты практически составыны қарагеністі икінші жойды, орынды тұрады. Судан кейін сразу неоцинамид келеді. Кетарды неоцинамид бітірі жүді қам фойдалі витамин бізаны теріміз үшін, нафақат теріміз үшін, ну, организмге. Умуман, чүнкі ұ клеткаларымыз тезірі обновляс қылып ішілеттірадыған болады. Оның үстіге агер терізді акне пайда болатыған болса, легкая формасы ұ қам жүді-жүді яқшы ярдан береді. Ва оның үстіге азген асветіләші эффекті бар. Ну, ұнақа бір қаттым эффектіміз витамин С-дан көрдіген, но неоцинамидан шынақы ішқылышы мүмкін. Шының үшін, умуман бұл маска қақыды кәпіргенімді успокаивающий, восстанавливающий мақсулат, но ничего больше. Кейінгі болғаны деген мақсулатлар, бұлар сыворотқа көріп тұрғаныңыз дейкелім, практически банкасы бір қыл. Бірінші The Ordinary, The Ordinary, білмеймін қанан тоғыр оқылады, ешқылып мені The Ordinary, The Ordinary, ешқылып. Бұл мақсулаттан ретинол асосы деген сыворотқа. Ретинол бұл сквалаңды, сквалаңдеге ретинол. То есть, немаге, сквалан ұзы жүді қаттым-қаттым улажняющий юзді суге толдырадыған, толдырадыған мас, суге мас, ұмыман жұмшатадыған мақсулат, модда тойыз. Оны обша қолан печенінде олшады сквалан, агар білсегілі, но қазір, конечно, синтетическесін шығаршады. Ешқылы, сквалангі солышкен, аретинол ұзы қылағы бар, терезіз жұда қаттым құрытады. Причем, агар натур ішлетсейіз, сразу шылушайший эффект, шылушайний эффект көршіз мүмкін, терезімді шығы келіші мүмкін. Шының үшін бұлау сквалангі ретинол араластырген, чтобы вот этот эффекті кем айтырыш, маша шылушайний болмасыз үшін. Маңшы бұл мақсулат көпірау қатта кетеріз құру болса тұры келеді. Мен бұл мақсулаттан бітті эффекті көрдім, то, что жорный точкалы барып-барып секен-секен кем айды. Лекен пост акне доланы асус көп тәжемеді. Озы ретинолы
обновляющий эффект бар терге, шуни учун ман көпрак шу эффект күткәндем, ләкин пост акнедан как-то юк кылды деп ана кылам. Әйтә алмыйм, чөнки ман көпрак бу эффект кылдыргандым. Ләкин умуман әгәр чорны точкаларыгыз бар булса, бу хам жуда хам ярдәм бирә дә, уның үстиге әгәр ретинол һич кычын эшләтмәгән булсагыз, менә бу мәхсулаттан башлашыгыз мөмкин, чөнки бу 0.5% дике, иң такой минимальный рост, средний минимальный анака дике уровень дике процент, чөнки 1% дим ретинолым болады, ул уже көпро. Агар сез уже профессионал булсагыз, ретинол эшләтүп, бемор эшләтүп мөмкин, агар инде башлап аткан инсан булсагыз, эшләтүп көрин, чөнки эффектын барып көрәсез. Сез бу Ларош Посейдан витамин С. Мен бу мәхсулаттан жуда хам көп эффект күткән идем, чөнки сатуга чыкканда торсы йөгереп барып, беренче аптекада файда булышып, сатуда дару сатып алгандым, чөнки Ларош Посейдан витамин С жуда эффективно ишли дигән булса кирәк иде, бу жуда ожиданияларым катты иде, ләкин афсуски әйтәмәнки, хәмма нәрсәсе 0 булды. Пулыга ям арзымыйдыган мәхсулат икән, ва афсуски мен бу мәхсулатны һеч кемгә тавсия кыла алмыйман, пулыгларны эшләтмәле алмыйлы димен. Балким булышы мөмкин ки, менгә туры килмәгәндер, ләкин сезгә туры килүче мөмкин, ләкин мен бар бер һеч кемгә буны тавсия кылмыйман. Эш кылып бу салициловая кислота, витамин С ва яңа кандыр модда нейрозензин. Ларош Посей нәмә дип атты? Терисе пигментациясын юк кылады, антиоксидативный эффект бирәде. Оның үстіге защита от солнца, еш қылып, хама витамин С берген эффектіні берады, оның үстіге увлажнение болады. Чөнки витамин С ем тері зуқұрыт адыған эффекті бар. Оның үшіне үшін бұл бұдды тері құрытмейдіған эффект мақсулатыны қошкен. Мен увлажнение терімді көрмадым, какой-то осветление умуман көрмадым, еш қылып, бұл мақсулаттан мен умуман ешқандық эффект көрмадым. Оның үстіге бу мәхсулатты қанақа ішлетмесем, терімге 20 дақиқа берамам, 30 дақиқа берамам, сүргенімден кейін, мәселен, витамин С-ні сүргенімден кейін, кәмеде 15 мін бір жез керек. Бақ берасыз, үсінгіп кетеді, кейін ұжы қайыз үстіден просто кремлем өпшіз мүмкін. Бұл білем, ғызеті ярым сағаттам үрдім. Үстіден крем сүрдім, и бар бір мұнда қоварсыз дейдізге, маша мәхсулат, машында скатты бұтсықылып, абратны қолезге чықып келерді. Мен бұл мәхсулат үшін мәнім, кстати, пласламым. Ларош Посейдан яна бит кремы бар, манда эфакладу, то есть бу азген нәрсә чыкса, ушан сурардым и как бы курутардым. Бу салициловая кислота сосы деген мәхсулат, ләкин бу ям худды шунга охшап скатываться кылады. Белмим, мен Ларош Посейдан мәгдер күп мәхсулатларда шуна кылыгы бармы яки юкмы, но мен буна хәмәт бердем, шуның өчен мен ич кылып бу мәхсулаттан жуда хам хафа булдым. Мен уйлыйман ки, бу мәхсулат умуман өзүнө пүлүге не стоит своих денег, дейләр дурыс тилде. Шуның өчен мен бу мәхсулатты һичкемгә тавсия кылмыйман. Эффектын көп күткәндем, ләкин һич ни кайнага эффект умуман алмадым. Увлажнениям алмадым. Терем как будто бы пленка, под пленкой булып калган, словно не дышит эффект булды. Иш кылып, фақат битте минус, һич кайнага плюс тарафын күрмәдем. Афсуски. Да. Кейінгі мәхсулат есі бұл көз үшін, көз атрофыдегі теріміз үшін крем клиниктан All About Eyes Rich деп номленады. Ва нәмә дейші мүмкін бұл, шы составынға қарап шысыз, там не силиконы, а креланты, просто страшный состав. Лекет намаз йоқады, терім маша атрофыны жүді майын қылып, юмшу ақылады сұрсыз, ерткеч құрын сұрсыз, ерталатыге шынақы яқшы кожа болады ки, айнықсы, макияж кылыш үчүн бу жуда хам зор мәхсулат. Факат шу тарафлама буны тавсия кылышым мүмкүн. Агар макияж яхшы атмаса, бир кылады шуна болот. Шу кремми ишлетинди, азгина, ну, через какое-то время, 15 минут так их откандан кейин макияж сурсез, макияж легче ложится. То есть даже мам консилерлерден бир кылды куртып койгон эффект болот. Бу шунака эффект бермейт, потому что он как нужно покрытие берады. И как-то увлажненный кожа я макияж я хорошо ее дадыш. Пока бушу тарафлемата все кылыш мүмкін, так-то анти увлажняющий обычный крем. Кейінгі мақсулатлар есе тер үчін кремлер. Біріншісі анти крем, бұл анти крем дегенім просто увлажняющий it's skin неке. Корейский марка алой асосы деге relaxing cream. То есть просто увлажняющий гелевый основа деге крем, терис аяры йолу комбинированный бұсы жүді хам яқшы келеді.
тез сіңіп кетеді, ұяландырып қоймайды, матирующий эффекттен бермейді, лекин бір қандай пленка эффекттен бермейді. Потому что сосын бір қыл кремлі гелі басына өтек қандай пленка беріп қойды. А он тез сіңіп кетеді, жүзі жұмшақ қойды, но при этом не перегружает вашу кожу. Кенге мақсулат жүді қам маны севімлі мақсулатымдан бір дейші мүмкін. Бұл нәм қам әге қорқмастан тавсия қылышы мүмкін. Бұл польский марканы кен. Фармацерис. Амазоннан заказ қиындым, лекен айтаман ке, миндальный кислота асосы деке 5% крем. Лекен шынақы деликатный, шынақы зор ішілдіген мақсулат ке, агар сізі терезді, пост акне болса, қаңыз дола болса, бірқыларды нәрсе чықып тұрдыған болса терезге. Оның үстіге чорный точкаланы, қорада бұрынды, қорада точкалы болады, шыланы опташай кезі, ахамет берейін бұл мақсулатке, чүнкі бұрыстанам шынақы деликатный ішілдеді ке, но при этом дару эффект көрмейсіз. Ман адаш басам есімдайу анақ, но бірінші матты кемас, уже 4-5 матты ішлетшімге, ман уже эффекті көріш башлаген ман. Миндальная кислота секейн ішлейді. Масалан, гликолевый кислотадан дару эффект көрсіз мүмкін. Тек ішлеткен дару эффект көрады. Чорын точкалы кетші мүмкін, и все такое. А бұл сәл медленный ішлейді, но более намного эффективный ішлейді. Шын үшін ман бұл мақсулатты от души тавсия калама. Кинги масулат будут ordinary витамин С в силиконе. Ванна водища мугун. Бу масулат сізге харкуну ішлетсейс, наверное, максимум бархафты кечене етші мугун. Лекен бу масулат шуна қаки, что агар сізде ертеге қандыру байрамыз бар ішқылып, ертеге қандыру яхшы выглядит қылшыз керек болса, кечесі шуны сұрас, ерталап сізді терес сияющая кожа болады. Бұндан резкий эффект көрасыз. Жүді қам яқшы. Умуман, именно шу мақсулаты зі ординарий мәңге жүді қам яққан. Әлші мүмкін ке қорқмасына олейін, ана стоит сұйық дейін қымматамас, единственны әткенінде көп кейдмейді. Ичеді мақсулат жүді қам кәм мәңге адашымасам, тор сесімді ел, лекен жүді кәм бақыт ке еткенді. Адашымасам бір хафты ке еткенді, хар күн ішілеткенді. Так-то достойный мақсулат. Яны бита крем бу Норева. Норева деп оқылады манымча. Упс, көрмепті. Аптечный марка будто Зиньяк LP деген қандай фу линейка. Сторысы білмеймін қашан драмоген екен ман. Витасын айтамын, ман бұл мақсулатты фақат арасында бір-бір ішлетардым, нәрсе шыққанда, ошанда сұрып қоярдым, лекин жүді агрессивный мақсулат. Будто салициловая кислота максимально 2% адашмасам. Шунда қам қаттым құрытып шылушайды беру арарды ке, что ман бұны ішлетші тоқтаткен ман, шуын үшін білмадым, бұны кем ішлетсе болады ұмыман, даша қатты ке, білмейман, қорқаман кемге тұтасы қылыш ке, чүнкі өзімді бұны қай яқшы бір опыт болмаген, апсус ке, оғанымчы бір кемат ішлеттім, ба просто тұрыпты, поэтому уже пара его кидывать, срок годности истек. Мақсулатлар, маскалар, и то бұл сақылап қойген еншілер. Мұнда орасында миллион тасын еншілерді шығарген ма, ішқылып етаман. Тотас Мея, бұл Германияда үшінақы марка бар, бәлкен машын дөлетілден бардыр білмейман. Умуман йоқ, күліген еншілетмейлі умуман минус фақат. Бұл маска есімді бар, раса бақатты бюти бокслардан шыққанды. Яқшы маска, олар жын айшы терес құру болса, жүді қам яқшы келеді, но магнетінді масы ек маген, бұл маскадан кен қандырсал пленка эффект пайда болар кен дейді, чүн-чүн манге асоба яқшы дейомейман. Кенге бұл қоз үчін патч еді, қозы теге патчлар еді, құрып тұрген езі құрып қозады, көрсетуатты, бұл гиалуроновый кислота, да, витамин С, витамин Е ва гиалурон қасасы да, кеч қанақы бір эффект көрмадым, лекен кенгесі мана есі бұл витамин С или патч еді. Мана бұндан осынан эффект көрдім. Қойген езден кен, светлы кожа вот здесь вот сияющий, ішлеткен езден кен, то есть буквально 5-10 дақыққы көрген езден кен отташезіз, и вот здесь көзі теге прям сияет, как будто вы отдохнули, бұл просто эффекті жүді қамзу. Мам бұны Германияда ДМ магазинінде оген ман, сіз қам Германияда шесіп топсез болады. Умуман бәлкен башқы дөлетілден бардыр білмадым ол, но агар көрсез, ахамен берейін, яқшы мақсулат. Хош кенге мақсулат бұл яна тотыс ме, яна йоқ деймін. Умуман бұл мақсулатты маскаларге ахамен бермейін, пулезі ішлетмейін. Просто раздражение, қызартыру арады кожама, қышыту арады, поэтому хеч қашон, хеч кімге оны тавсия қыламаймын. Ва ақырген маскаларым, это практически, ну, бір қылда, ешқылып, это Tukul for School бренд корейский. Что бонусы, что бонусы, и келовен просто обалденные маски. Шунақы зор сіңіп кетеді, шунақы яқшы очищение қылады. Біттасы пора очищающий, пораны очищать қылады.
Albatta, bir marta ishlatganingizdan keyin poringizni darrov ochishingiz qilmaydi, но haftada 3-4 marta как минимум ishlatsangiz, qandir effekt ko'rishingiz mumkin, но при этом сывороткалар икеловин шунақа зорки, бу просто увлажняющий. Но икеловин сывороткасы шунақа зорки, что териз ёлу боса ям тори келады, хру боса ундан да зор тори келады, комбинирован нормально бузу, чун тургенез тори хам, жуда хам яхши келады. Но я их только люблю, ва фақат бұлан тавсия қылшым. Oxirgi pustoy idish bu Arman Basiyev. Nimagadir atirlar haqida hech qachon gapirmas ekanman, qachon dokumentariyli bo'lgan, hattoki qizim Instagramga bixlarda yozadiki, atirlar bilan umuman qiziqasmi, bir bo'lmag'i atirlaringiz deb. Bu haqida atilni bir qaysidir vlogimda gapirib o'tsam kerak, kichkina tarixi bor buni. Но ish qilib aytishim mumkinki, здесь у меня пустая банка, но Arman Basiyev это маячи мүмкін бюджетный бренд ароматы, но вот это in red, именно in red. Просто обалденный. Я вот еще на коз зор торки ледки, ман просто от него обалдею. Чем-то он такой ширный масс. А кажется, с хандор цветочно сладкий ароматлян, фруктовый ароматлян, я утром съел бусинский масс, был такой более свежий аромат. Я вот еще пока торки лед. Что мы нечто помнить, летим раз, мы что арбахлад о черном десе пора. Просто кайфовала, потому что иногда просто нам кайфет чудо хам кутарарда был аромат. Яхши ушланады, стойкости где-то тор 5 сағат тұрарды кәмады, причем язды, стойкости тұрадыған атырлы кәм, яхши ушланып тұрадыған үшін үшін, просто это любовь моя любовь. Хам қандыру еңгіл язге просто хар күнге қандыру атыр қыдыр оқатыған болсыз. Присмотрите, албатта атырлар жүді қам көп, но это фаворит, и ма обязательно бұл атырра қалгені қайтырам. Хош, шу дақиқада видеом түгетаман, агар видеом ақыргечан көрген бұсыйлы, ман жүді қам құрсамын, рахмат, ма ойлайман ке видеом сілі қызқарлы болды. Сілі білім көмелі болды, па кенге видеолады көршкінші, пока-пока.